Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен клубничная молочная девочка тортын жасаймыз. Өте нәзік, дәмді торттардың бірі, жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайды. Ең алдымен жұмыртқамызды венчикпен ағарғанға дейін араластырамыз. Жақсылап араластырып болғанымыздан кейін сгущенкамызды құямыз. Сгущенка натуральный болуы қажет. Менде сгущенкасын қолдандым. Жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араластырып болғанымыздан кейін ұн мен қопсытқышты араластырып, сетадан өткізіп, жақсылап араластырамыз. Бұл тестаға мен май қосқан жоқпын, сливочный масло. Сіздер қосам десеңіздер 60 грамм сливочный масло қосуға болады. Диаметрі 19 сантиметрлік формада тестамызды жайып шығамыз. Бір ас қасық толықтай жетеді 19 сантиметрлікке. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 3-4 минутта пісіп шығады. 9 дана коржик шықты. Өте нәзік, жұп-жұмсақ болып пісті. Енді біз тортқа дәм беретін начинка дайындаймыз. Ол үшін бізге клубника қажет болады. Клубниканы блендерден өткізіп аламыз. Әдемілеп жақсылап езіп аламыз. Массаны қайнағанға дейін жеткіземіз. Қант пен крахмалымызды қосып, араластырып аламыз. Крахмал мен қантты қосқанымыздан кейін үздіксіз 2 минут араластырамыз. 2 минут қайнатамыз. Қою болғанға дейін. Үздіксіз араластырып тұрмасаңыздар, күйіп кетуі мүмкін. Өте осылай әдемі начинка шықты. Оны біз суытып аламыз. Енді крем дайындаймыз. Крем дайындау үшін алдымен бізге творожный сыр қажет болады. Қант ұнтағы жақсылап екеуін миксерлейміз. 1 келкі болғанға дейін араластырамыз. Сливкиді аз-аздан құйып отырып араластырамыз. Сливкиді құйғаннан кейін бірден миксердің жылдамдығын көтермеңіздер. Жай-жаймен араластырып отырыңыздар. Жылдамдығын жай көтеріңіздер. Крем дайын болды. Клубничный начинкамызды саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Креміміз дайын. Тортты жинаймыз. Екі ас қасықтан салып отырып, тортты жинадым. Тортымыз бір тегіс әдемі болып шығу үшін кальцоны пайдаландым. Торт өте дәмді, нәзік болып шығады, достар. Өте керемет болады. Кремді жағып болғанымыздан кейін бетін пищевой пленкамен жауып, 6-7 сағатқа холодильникке салып қоямыз. Торттың бетін қаптайтын крем дайындаймыз. Ол үшін қант ұнтағы мен сары майымызды жақсылап силиконды лопатканың көмегімен араластырып, одан кейін творожный сырымызды қосып миксерлейміз. 1 келкі болғанға дейін араластырамыз. Миксерлеп болғанымыздан кейін силиконды лопатканың көмегімен араластырамыз. Алғасын шығарып аламыз.
Бұл кремді тортты холодильниктен шығарар алдында жасаймыз. Алдын ала жасауға болмайды. Торт 6-7 сағат тұруы қажет холодильникте. Тортымызды шығарып, кольцодан шешіп аламыз. Жан-жағында кремдерді тегістеп жағып, крем-чиз масломен қаптап шықтым. Қаптап болғаннан кейін қалған кремге аздап қызыл краскамызды қосып, жан-жағына жағып шығамыз. Өздеріңіз қалауыңызша торттың бетін әрлеп сәндей берсеңіздер де болады. Өте жұмсақ, нәзік болып шығады достар.